Ассалаумағалейкум. Мен жаңа көршілеріңіз боламын сіздердің. Ема, Нуб, сен ютуберсің ба, не? Ема, Ей. Осы мына үй сасық қой. Ох, ема, мынау ауылға көшіп келгеніме бірінші күн болды, короче, мынандай үй сатып алдым. Қараңдаршы, өте керемет мынау мансарда жоғары. Так, енді бұл ауылда керемет деген ойдамын. Ох ты, мына бір свет жанбай қалыпты. Так, мен сендерге қазір үйімді көрсетейін. Так, мына жақтарда мындай қап-қара диван бар, қараңдаршы, өте керемет. Так, мына пульт бар, короче, мына жақтарда мына үлкен LED экран бар, керемет телевизор. Так, мен өзіме қазір тамақтарымды алып алайын. В общем, мен қазір сендер көршілермен танысып қайтайын. Что там, бұл жақта қандай көршілер бар екен? Сол қызық болып тұр маған. Так, енді жақсы көршілер жақсы қарсы деген ойдамын енді. Так, ух ты, қазір мен туалетке барып келейінші, туалетке. Ей, мынау кім, ей? Ей, Ойбай, кімсің? Ішім ауырып кетті. Так, біреу Ей. дауыс шығып жатыр ғой сыртта дейтін. Ей, кімсің, ей? Сен не, кімсің, ей? Басыңы, ұрғанда қойна. Ей, Кімсің, ей? мына сыртта. Кәтейін ақ. Шеге суырып алайын, күтіп ақ, білек Ей. шеге. Е, мынау Мынау кім, ей? Ей, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, қалайсыңдар? Мен- Жақсы. Мен сен Атыңыз кім, ей? Мен Ей, мен короче, ассалаумағалейкум. Мен жаңа көршілеріңіз боламын сіздердің. Осы үйге Алейкум. Осы үйге көшіп келдім. Енді сіздердің көршілеріңіз боламын. Ей, шал, бері кел. А, шал деппін ғой, кешіріңіз. Так, сіздер қай үйде тұрасыздар? Мен маған қызық болып тұр сол. Ей, короче, короче, братан, зовут а, зо. Мен мына Ей, үйде туамын, короче. Сенің атың кім? Не киіп алғансың бұтыңа? Киімің Менің қайда? Менің атым Нубик қой. Ойбай, мынау ата ұятсыз екен ғой, не киіп алған Е, ұятсыз? балақай. Ей, жасың 60-қа келіп, қасына. не киіп алғансың үстіне? Е, кетсе, се, кетсе, Тоже. Тоже алыпсың. Сен 60 емес, 18. Сенің атың кім болады? Не алдың? Нуб па? Нуб екенсің сен, ә? Е, Нубик, Нубик. Қойшы. Нубик, үйіңді көрсетіп жүрсейші сен деген. Үйіңді көрейік. Мықты сияқты. Мәссаған. Үйге, үйге Өте келемін. керемет. Мынау шал. Холодильник. Ей, ей, аш. Холодильник. Е, мынау шал қақпас алжыған ба? Жындың ба? Мәссаған, өте керемет. Мынау не? Е, мәссаған. Мынау не? Е, сал. Не? Саған Ей. далаға шық деп жатыр, Шал. біреу бал. Тыныш. Шықпаймын. Еман. Е, шық деп жатыр, короче, баласың. Е, қоя тұршы. Е, Еман, Нуб, сен ютуберсің ба, не? Е, мен Ема, ютубермін. Базар жоқ. Каналың қандай? Мен Е, биш. Е, кішігін далай, мен келемін. Е, Нубик, Ей. мен де блогермін ғой, қазір осы тұрғанда видео түсіріп жатырмын, сенің каналыңды описанияға қалдырып кетейін. Е, О, мен каналым аты Лимбо Бай деп болады, короче. Қойшы, болды ғой онда, сен подписчиктер сенің каналыңа өтеді ғой, описаниядан. Ссылкасы тұрады. Е, Короче. айтпақшы, братан, жол, жол, короче. Жол, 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 жол. Мәссаған. Саған бірдеңе көрсетемін, короче. Мына Давай, жақта давай. біздің көрші бар. Қойшы. Өте, өте жаман, короче, өте Қойшы, жаман. Мәссаған. Мен араласпайды мына көрші дейтін сол. Мынаның Өте есік ашық қой мынаның. Е, көрші. Мәссаған, үй күшті ғой мынаның. Ей, сәлем. Ей, ей, сәлем, көрші. Мен Е, Ей, братан, е, братан, е, мә, мынау е, мынау. Мынау қандай көрші мынау? Мынау дейтін, е, қонақпыз ғой біз, е. Қонағың құрайш. Қонағың Е, мынау екен ғой, е. Немене келесің, сен кеше де келдің, бүгін де келдің, қоша алмайды. Қора жоқ біл. Тақыр бас неме. Е, братан, короче, мынау Ой. енді сондай әдеті бар, короче, бар ғой. Мынау қандай көрші, біртүрлі екен. Ема, Әлі сөйлеп жатсыңдар ма? Е, кетіңдерші. ема, мынау. Е, е, в общем, братан, ана, Ема. кетейікші, қос- Ей, жүрсей, Нубик, мен саған өзімнің үйімді көрсетейін, жүрке. Ей, Всё, ей, менде нең бар? жол, короче. Ей, құрын, оңбаған. Не бөле? Үйін қарашы, үш этаж ба, не бөле? Крышасы, Е, крышасына екі үй салып алған ғой мынау дейді. ой, короче, мансалт, мансалттың үстінде мансалт қой, короче. Базар жоқ, мынау да үй сондай екен почти. Так, мынау басқа үйлерде көршілер тұрмай ма? Че-то. Так, е, анау Короче, Шалдың үйін көріп қайтайық. Ей, ей, көрші, ей, сәлем. Сен бүреш, е, тақыр бас, бергеш. Все. Сен мен сөйлеймін. Ей, шал. Бергел. Е, сен құршы, шал, ей, құр. Қалай, төсесің ба, нақ келін, пішіліп. Орыс қақтайтын бәрі. Болсын қалаш? Не? Өзің әкел. Уже, ей, на, кетейін, на. Денсаулығым жоқ менің саған қарсы. Ей, қатаңды қойып тастаймын, ей. Тақыр бас, Бас. адамдарың деме, е, не сен? Не қарайсың? Ей, шал. Е, шак, алды. Кет. Ей, көрші, сен. Ей, мен сенің жаңа көршің боламын, танысып қояйық. Ей, не неғып сөйлемей қалды мынау? Ей, шал. Е, е, Ойбай, мынау Ей, пышақ. ала Ей, мынау атма. Қолына пышақ ұстап алған ғой мынау дейтін. Шал, е, басыңа тығып жіберемін осыны. Е, болды, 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 жөніңмен. Бір жеріңе, бір жеріңе тығып жібермей. Мына ашауыңды. Ой, Ана жаққа баламда сен. Ема. Өте өте. Кет, кет. Мынаны көтіңе тығып қоямын, нахуй. Ей, жайырақ жігіттер. Так, короче, мынау үйді мен дейтін кеше деген сатып алдым. Ей, кет бар. Мынау үйді мен, короче, Кім үйі шеше? 5 миллион теңгеге сатып алдым мынаны. Е, шал, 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 кете, кет. Ей, саған не жоқ, шал? Еш, еш, сал, қалай сөйлей бермес сені. Сол ғой, аузың жабылмайтын бір алжыған. Мынау не шайып кеткен үй? Мынау менің заттарым. Ей, әкел, қайтар оңбаған. Е, көрсе, е, Ей, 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 кет, кет, пышағыңды алып кет. Басың мынаны көт. Ей, көрші, бір біріміздің сөзімізді тыңдасайшы, кезекпен сөйлесеңдерші. Не деген көршісіңдер сендер? Ой, Жабайы оңбаған. Кезек сөйлейтін. Мәссаған, сағат дейді. Жоқ, обязательно банкта отыру керек пе, не? Ох ты. Е, Қазір қоя тұрыңдаршы, маған біреу звондап жатыр, сөйлесіп алайын. Алло, бос емеспін мен, кейін звондаңдаршы мен. Давай. Так. Ё, білмеймін, біреулер. Музыкасы ғой. Қазір, ей, Раймарттың күшті музыкасы ғой, білмейсіңдер сендер просто. Қазір мен деген телефонымды өшіріп қояйын қазір. Е, тақыр бас. Ей, в общем. Е, тақыр бас. Далаға. Е, Нубик, е, шал, шалдың үйін көрейік, шалдың үйін. Шал, сенің үйіңді көрсетші. Е, Е, мана шал, е, көрші, құр бар сен. Біртүрлі көрші. Менің үйіме. Ема, базар жоқ, тегін. Кішкене Ау. алысырақ енді. Мәссаған, анау кімнің үйі? Талдың үстінде Менің соғып үйім. тастаған. Мен. Ой, не береді? Ой. Жалмауыз кемпірсің ба? Ей, ну, абайласайшы, ема, сендер қатырасыңдар, ей. Так. Базар жоқ, базар жоқ, мәссаған. Холодильник далада ғой. Мәссаған, базар жоқ. Кім келе? Алмас ебен ғой. Так. О. Емаш, так, ема, шалдың холодильник толып тұр ғой тамаққа, и базар жоқ. Так. Ей. Мына үй сасық қой. Ой, мынау осырып жатыр ғой. Мәссаған, мәссаған, шөп, ей. Ашау. Е, Нубик, е, Нубик. Е, бара Ема. бермесе, мен басым айналып жатыр, дәлім ішіп алайыншы. Кетіңіз. Базар. Е, Нубик, е, е, Нубик. Е, тоқсан. Бергелсеші, түртей бас. Ема. Общем, қара. Бергел сен, е, ана адамдарың маған үйіме әкеле берме, түсіндің ба? Адам ертең сен, жап жасыл боқ, е, тұршы. Ей, жайырақ сөйле, ема. Е, не, өлтіріп тастаймын. Болды. Қазір. Болды, болды, мен үйге қайтайын деп жатырмын. Тыныш тынышталасыңдар ма, өздерің Короче, сөйлесе беріңдер, мен кете беремін. Так, ема, достар, мынау көр, мыналар біртүрлі көршілер екен енді. Білмеймін енді, арасында Е. анау тақыр бас нуб ана Короче. нормальный сияқты. Мен Блин, де ана. қайттым мен, давай, көрсі, көрсі, братан, давай. Давай, давай, ертең жолығамыз, давай. Ема. Кетті. Ана кәрі қақпасы вообще алжыған ба, бірдеңе ғой, достар. Мәссаған, кеш батып кетті, қараңдаршы. Енді ертең жалғастыратын боламыз влогымызды. Так, ема, базар жоқ, достар, бүгін қызықты күн болды, маған ұнады. Мына көршілер бірақ бір позитивный екен, маған бір жағынан ұнады. Так, достар, енді давайте мен ұйықтаймын. Өзің позитив. Ах.